Қазақтың жері жомарт, топырағы құнарлы. Оған халқымыз ден қойған дәрілік шөптердің емдік қасиеті арқылы көз жеткізуге болады. Рухани жаңғыру реформасына сай экологиялық тәрбиені насихаттап, жер ананың құрдымға кетпеуіне күш салатын мамандар келелі кеңестермен бөлісті. Шөп дәрілерін заманауи әдістермен өндіру туралы айтты. Тақырыпты тілшіміз Сенбек Құттыбайұлы сабақтайды. Ақпейілді қазақтың жусан есен қыған кең даласы байлыққа толы. Елімізде өсетін 6000-нан астам өсімдік түрінің 500-дейінің дәрілік қасиеті бар. Кең байтақ өлкеміздің әр өңірінде табиғатына тән дәрілік өсімдік түрі өседі. Оңтүстікте геондық өзгеше. Мәселен, шөлейтті созақ даласында жантақ өседі. Суықтағанда тер қысқанда көмектеседі. Таулы Төле бидегі киік оты қан қысымын түсіргенге жақсы. Ауырғаннан кейін адам дәрігерге барып, үйіп төгіп дәрі ішеміз. Сол дәріні оның енді бір жерге дене адамның ренжіме пайдасы бар, зияны да бар. Сондықтан мынау кішкентай жастайымнан мен мынау киік оты дермені ішіп келемін. Әрі де соны мен содан өте өзімнің денсаулығым зор. Анау киік оты дегеніңіз денедегі суықты алады. Ал дермені де сол мынау жөтел тұмаудан жас балдар болсын, үлкен адамдарға да өте пайдасы көп. Соны өз балам, өз басым іш білем. Айта кету керек, Шымкентте шөп дәрілерін өндіретін өндіріс орындары баршылық. Соның бірі Зерде фитожауапкершілігі шектеулі серіктестігі. Мұнда шикізаттың 120 түрі бар. Жылына 1000 тоннаға жуық шикізат өңделіп, дәрілік өсімдіктің 250 түрі өндіріледі. Біздің шығарып жатқан өндірістегі шикізаттардың пайдасы өте көп. Дәрілік химиялық заттарға қарағанда бұл жерде құрамында 100% табиғи зат, сондықтан мынау организмге өте пайдалы. Шикізат біздің осы неге өндіріске келгенде біз оның сапасын қатты бақылаймыз. Біздің жаңағы шығарып жатқан өндірістегі енді заттарды ойлаймын, қорықпай іше беруге болады. Оның ішінде ешқандай жаңағы химикаттар жоқ, табиғи, таза. Таңғажайып табиғатымен танымалдылық бас өңірінде де 100-ден астам дәрілік өсімдік өседі. Атақты Ақсу жабағылы аймағында пайдалы өсімдіктер тіптен көп. Детке дауа долана, өзен жағасында өсетін жалбыз, тіпті жабайы жоңышқаның тұнбасы талай ауруға ем. Экологиялық өмір салтын сақтап, өмір сүру қағидаттарын жаңарту да ұрпақ алдында жауапты міндет. Сенбек Құттыбайұлы, Әли Мәлік, Нұржігіт Барбиев, оңтүстік ақпарат.